Жаңа жылдан бастап зейнеткерлер мен мүгедектерге берілетін жәрдемақының өсуі халыққа үлкен қолдау болып отыр. Маңғыстаулық қариялар аумалы төкпелі кезеңге қарамастан барлық әлеуметтік міндеттемелердің дер кезінде орындалуын еліміздің бір жетістігіне балайды. Мәселен, 67 жастағы зейнеткер Бақтылы Мыңбаева келесі жылдан бастап 85 мың теңге көлемінде зейнетақы алатын болды. Жаңа жылдан бастап төлемақылардың өсуі зейнеткерлерді қуантып отыр, дейді көп балалы ана. Жалпы өңірде 160 мыңнан астам адамға мемлекеттік төлемдер өз уақытынан кешіктірілмей беріліп отыр. Олардың қатарында 43 мың зейнеткер мен 17 мыңдай мүмкіндігі шектеулі жан бар. Бүкіл әлемдегі экономикалық қиыншылыққа қарамастан біздің елімізде зейнеткерлер мезгілінде алып тұрады зейнетақысын. Айдың басында, әр уақытта, сосын жыл сайын қосылып тұр ақша. Бұл дейтін енді өте үлкен жетістік. Зейнетақының жәрдемақын, жаңа анау мемлекеттік жәрдемақының уақытылы төлеуін қамтамасыз етеміз. Бірінші этап бойынша айтатын болсақ, Бейнеу ауданы түседі, одан кейін Ақтау қаласы түседі. Одан кейін қалған аудандар солай жалғасып, айдың 12-сіне дейін барлығы түсіп болады.